қайырлы күн. Бүгін сіздермен бағдарламада Өскемен қаласындағы көшелі атаулары, оның шығу тарихы туралы біраз сөз қозғайтын боламыз. Бұл сұраққа жауап беру үшін біздің Өскемен қаласының әкімдігінің өкілдері келіп отыр. Ортамызда Алмас мырза, Ирина Федоровна. Қош келдіңіздер. Здравствуйте, дорогие друзья. У нас сегодня очень интересная тема. Это тема ономастики. Это про присвоение улиц. Сегодня у нас в гостях Ирина Федоровна, заместитель акима города Усть-Каменогорск. И наш второй спикер – это Алмаз Булатович, руководитель отдела культуры и развития языков акимата города Усть-Каменогорск. Ну, давайте начнем нашу беседу. Бастайық, бүгінгі өте қызықты тақырып. Бүгін енді ең алғашқы сұрақ, Алмас мырза, сіз жаңағы мәдени және айтып отырмыз ғой, тілдер дамыту бөлімінің басшысы ретінде мынандай сұрақ қызықтырып тұр. Көше атаулар беру кезінде осы қандай қағидалар, қағидаттар негізі ескеріледі жалпы? Біріншіден, Айжан ханым, Әлия ханым, сіздер осы студияға шақырғандарыңызға көп рахмет айтамын. Рахмет сізге. Енді ономастика саласы бұл енді өте күрделі сұрақ, күрделі сала. Сондықтан енді басты қағидалары көше атауларында ол ең бірінші қалалық әкімшілік құрылысының ережесіне сәйкес, одан кейін Қазақстан Республикасының тіл туралы заңының қағидалары ескеріледі. Сонымен қатар ономастика саласы бойынша жұмыстарды ұйымдастыратын ұсыныстарға сәйкес жүзеге асырылады. Ал енді осыдан тағы да әрі қарай сұрақ туындайды. Жалпы осы көше атауларын атау беру қай уақытта туындайды жалпы? Енді көше атауы мысалы Өскеменде ономастика саласы бойынша жұмыстар жүйелі түрде жүріп тұрады. Біздің Өскемен қаласындағы құрамдас бөліктерді атау беру, жаңадан атау беру, қайта атау транскрипциясын түзету бойынша жұмыстар кезең-кезеңмен жаңағы қалалық ономастикалық жұмыс тобының отырысында қаралады. Жалпы Өскеменде идеологиялық тұрғыдан ескірген көшелеріміз көп. Мысалы колхозная, совхозная, краснознаменная, красногвардейская сияқты көптеген идеологиялық тұрғыдан ескірген. Как вы сказали, что Васильевская есть, да? Васильевская или как? Сейчас я услышала. Такая есть улица, да? Совхозная. Совхозная. Новая деген сияқты, широкая, комсомольская сияқты көшелер бар. Содан бөлек мәні, мағынасы жоқ көшелер де бар. Ол мысалы сквозная, отдельная, нейтральная, прямая. Ничего себе. Это же все исторические получаются. Тарихи, Тарихи. Мәні жоқ. Мәні жоқ көшелер. Мағынасы жоқ. Енді көшелерді қайта атау қажеттілігі қалалық әкімдікке, мысалы жеке немесе заңды тұлғалардың ұсыныстары түскен жағдайда туындайды. Оны қалалық жұмыс тобы бар. Сол жұмыс тобының жоспарына сәйкес сол ұсыныстарды қарап, ары қарай сол жаңағы идеологиялық тұрғыдан ескірген көшелер болса, жаңадан атау беретін көшелер ары қарай сол жерде қаралады. Так, можно я сейчас все-таки, Ирина Федоровна, давайте все-таки определим вот эти основные принципы. Нужно сказать, что ономастическая работа, есть определенный порядок, свой алгоритм. На уровне города есть рабочая группа, которая анализирует текущее состояние. В рабочей группе состоят ученые, лингвисты, общественные деятели, представители общественности, ну то есть широкий спектр экспертов. Это большое количество состав? 15. 15 человек, да? А вот когда оно формируется, замена вот этого состава? Или вот выбрали и там При необходимости производится замена. Если есть, допустим, выбывшие члены или сменились должности, да, по-разному бывает. Кроме того, кроме городской, дальнейший этап – это ономастическая комиссия областная. И уже окончательное решение по наименованию, переименованию улиц, административно-территориальных единиц принимает Республиканская ономастическая комиссия. Ну и здесь, конечно, основные принципы отражения культурной, исторической значимости, уважения к наследию, истории Казахстана. Ну вообще, когда возникает такая необходимость? Как это вот происходит сам?
Это же Работа или это многогранная. Или это все-таки работа рабочей группы, или все-таки заявка от жителей? Здесь- Мы же все-таки сегодня вот наш подкаст он посвящен разъяснению, да, самой вот этой работы для наших жителей. Поэтому вот еще чуть-чуть более подробнее скажите. Аномастическая работа, она многогранная. Здесь, конечно, в первую очередь анализ идет текущей ситуации, когда включаются эксперты. Вот сейчас Алмаз Булатович говорил, что у нас есть устаревшие названия, есть названия, которые не имеют конкретного смыслового значения. Этот анализ проводит рабочая группа и вносит свои предложения. У нас на уровне города есть дорожная карта на 5 лет, в рамках которой мы планируем переименовать идеологически устаревшие улицы, это 30, и улицы без конкретного значения 28 улиц. А как это понять? Кроме того, да, кроме этого поступают всегда предложения. Это может предложение быть от общественных объединений, конкретных граждан, от предприятий. И чтобы не было такого узкого понимания, ономастическая работа – это не только переименование, наименование улиц, это еще присвоение имен учреждениям, это установление мемориальных досок, увековечивающих память наших известных земляков. Ну и в целом большая постоянная работа. керемет иә Да, жақсы. бүгінгі кәдімгідей ақпаратты үлкен алатын болдық. енді осы жерде жаңағы алмас мырза тағы да сізге жаңағы ирина федоровна айтып кетті ғой, белгілі көше атауларына және тұлғалардың, тарихи тұлғалардың есімдері беріледі дейді. Осы атаулар көбінесе қандай тарихи тұлғалардың есімдері берілді жалпы? Енді көше атауларына көбінесе жалпы республикалық ономастикалық комиссиясымен бекітілген тарихи тұлғалар тізімі бар. Және де одан бөлек жаңағы жер су аттары, дәстүрлі атаулар, олар да қатаң басшылыққа алынады. Енді тарихи тұлғалар тізіміне қаһармандық, жаңағы ерлік танытқан адамдар, тәуелсіздігіміздің нығаюына үлес қосқан мәдениет қайраткерлері, қоғам қайраткерлері, солар кіреді. Енді солар тарихи тізімге кіргеннен кейін ары қарай жұмыс тобында сол көше атаулар қарастырылады. Тогда вот Ирина Федоровна, получается, это значит знаменитые личности, да, все-таки рассматриваются для переименования эти имена. Это же не может простой человек, например, написать там: я хочу, чтобы моим именем там назвали улицу. Это Нет, действительно порядок такой, что мы принимаем все заявления, обращения, разъясняем законодательство, потому что здесь учитывается законодательство о языках, другие нормативно-правовые акты. Ну и кроме того, сформированной республиканской ономастической комиссией 2 списка. Это список известных исторических личностей, куда входят заслуженные люди, внесшие большой вклад, Алмаз Булатович сказал. И еще один список – это список традиционных названий. А традиционное название – это что такое? Названия улиц, которые могут быть использованы. То есть они тоже определены учеными, лингвистами. Ну, допустим, это улицы могут быть... Нет, традиционно это имеется в виду, наверное, как типа центральная улица, какие-то такие. Наверное. Нет, традиционные названия это когда, допустим, таулы, несколько. Таулы, өзенді. Да, горная, водная, вот что-то такое, да? Нет, традиционные географические названия. Ну вот, основном. правильно, да, вот он и это правильно озвучил. Так, ну а в целом все-таки у нас, если знаменитые личности, это уже которые, ну, ушедшие из жизни, или знаменитости, которые прям современные ныне? В течение 3 лет используется именно этот список утвержденный. Когда поступает к нам обращение, оно рассматривается, и с подтверждением заслуг человека вносится предложение о включении в список исторических личностей. Если республиканская ономастическая комиссия включает человека в этот список, признает заслуги, тогда мы, соответственно, рассматриваем. И второй этап – это мы подаем заявку на то, чтобы улицу переименовали или наименовали этим именем. Хорошо. Жалпы осы процесс қанша уақыт алады негізі? Осы атау, және сияқты уақыт беру деген сияқты жаңа атауларды өзгерту қанша уақыт алады жалпы? Енді жаңағы айтқандай жеке немесе заңды тұлғалардан бірінші ұсыныс түседі ғой қалалық әкімдікке. Сол ұсыныс түскеннен кейін ол жұмыс тобында қаралады. Жұмыс тобында қаралады, өзінің жоспарына сәйкес. Ол мысалы бір айдың ішінде ме екен, 2 айдың ішінде қаралады. Қаралып, жаңағы құжаттардың барлығы дайындалғаннан кейін, протокол жасалғаннан кейін, содан кейін жаңағы ары қарай облыстық ономастикалық комиссияға барады. Облыстық ономастика комиссия оны қарап болғаннан кейін бекітіп,
республикалық ономастикалық комиссияға барады ол құжаттар. Республикада ол құжаттарды қарап бекіткеннен кейін ғана барып біз ары қарай сол жұмыстарды жүргіземіз. Ол енді бір кейде жарты жылда алып қалуы мүмкін енді. Әртүрлі. Кей кезде уақытша жұмыс тоқтатылады көше атаулары бойынша. Кей кезде мораторий жариялады. Соған байланысты енді нақты айта алмаймыз. Нақты болмайды, иә. Тогда Ирина Федоровна, бір күндік жұмыс емес. Ол енді нақтысы, иә, бір күндік емес. Не, а мне вот, смотрите, да, то, что, значит, переименование улиц занимает определенное время, это может и до полгода продлиться, а так еще может мораторий объявить. А мораторий с чем связан? Как это вообще происходит процесс? Вот решение о моратории принимается на уровне республики. Последний мораторий объявлен был на Курултае главой государства, и по настоящее время работа в сфере ономастики, она приостановлена. Но это не говорит о том, что не проводится анализ. Другой вопрос, что не присваивается название улицы. А вообще с чем это связано, мораторий? Ну, здесь могут быть разные причины. Основное, что сейчас необходимо время для изучения. Для изучения, да? Скажите, а вообще вот мнение граждан, все-таки вот одно из, говорите, принципов, это когда заявление поступает от граждан, да? Ну, насколько вот мнение граждан учитывается в этом, скажем, при переименованиях, наименованиях обязательно учитывается мнение граждан. А вообще какой-то опрос потому что перед тем, как пойдут в перечень улиц, которые мы предлагаем к наименованию, переименованию в область, обязательно должны пройти общественные слушания. Проходит все-таки общественные Да, слушания. обязательно. На маслихате все это рассматривается, и на обсуждение могут прийти любые граждане, чтобы выслушать разъяснения, высказать свое мнение. Әр халықтың өзінің құқысы бар деген сияқты. Да, есть права у каждого. Осы мүмкіндіктерді енді осы подкаст арқасында көп ақпарат алады деп ойлаймын, Майжан ханым. Бізде өте қызықты, жаңағы адамдарға көп бере бермейтін ақпарат болып жатыр деп ойлаймын осы подкастта. Енді осындай біраз сұрақтар тағы да сіздерге. Алмас мырза, енді сізге айналып келеміз қалаға байланысты. Мынандай сұрақ, қала тарихындағы, жаңа айтып отырмыз ғой, маңызды тарихи деген сияқты. Енді өзіміздің осы Өскемен қаласына келсек, қала тарихындағы маңызды оқиғаларға арналған көше атауы бар ма? Енді бір мысал келтіріп кетейін. Осы 2022 жылы Қазақстан Республикасының тәуелсіздігінің 30 жылдығына орай мына Ертістің жағалауы бар. Қашықтар аллеясы орналасқан. Өздеріңіз білесіздер. Сол Ертістің жағалауында сол көшені Желтоқсан көшесі деп атау берілді. Сол Желтоқсан көшесінің жоғарғы жағында, бас жағында Желтоқсан алауы деген скульптуралық композиция бой көтерді. Ол енді скульптуралық композицияда намыс пен жастар рухын көтеретін жаңағы мәңгілік алау және еркіндік пен тәуелсіздіктің символы қыран белгіленген. Осындай маңызды оқиғаларға берілген көшеміз бар. Значит, эта улица называется Желтоқсан, да? Желтоқсан. Вот по Дедеману, который вот по этой линии идет, Набережная Иртыша, это улица, вот это небольшой кусочек, это называется улица Желтоқсан, да? Больше километра. Там больше километра, да. А вообще, кстати, километраж имеет значение? Да. Потому что у нас, знаете, много же вот улиц, где есть же набережная, где больница городская, или нет, областная набережная Красных Орлов-то. Там же есть маленький, где вот наш гражданский альянс расположен. Но имеет значение длина улиц для наименований. Имеет значение. Да, конечно. И географическое расположение имеет значение. Допустим, улицы очень короткие, они в рамках административно-территориальных единиц, они могут быть переулками. Проспект, соответственно, это улица, имеющая большое расстояние. У нас есть проспекты Абая, Казбек-Би, Утепова. Это у тема это отдельно. Но вообще за последние, скажем, давайте условно, вот 3-4 года какие изменения произошли? Вот большое ли количество было переименований? Ну, нужно сказать, что город же строится, с 2018 года у нас переименованы 20 исторически устаревших улиц, и произошло наименование 67 улиц. Нужно сказать, что город постоянно развивается. Это за 3 года 67? С 18 года. Да, с 18 года? Все.
Да. Конечно, город строится, появляются новые улицы. Это, наверное, после наших переименований мораторий объявили, да? Нет, у нас, допустим, последнее переименование – это 25 улиц. 25. Если смотреть с 2020 года, то произошло всего переименование 3 улиц с 2020 года. Это Амурская получила имя Канипы Битибаевой. Улица Образцовая получила наименование улица Менделеева. И появилась новая улица Шаяхметова в микрорайоне Согра. Да, точно. Да, Ну а кроме того, действительно, когда стройка идет, там же в основном позиции обозначаются, и затем возникает необходимость наименования улиц. Символически были названия, допустим, 1, 2, 3, а сейчас улицы получили свои красивые названия. Достык, Жастар. Әдемі атаулар, иә. Жаңа айтам, Бітібаева ұстазымыздың жаңа айтып жатқан жаңа Образцовый бұл ескірген жаңа атауларды деп айтып жатсыз ғой, осылардың барлығына атау берер кезде осы жерден бір сұрақ туындап тұр да менде. Көше атауларын жаңа айтып қайта атау үрдісінде қала тұрғындарының пікірі беріле ма деген мынандай тақырыпта ол. Жаңа сіз жаңа айтып жаттыңыз ғой, пікірлері қалыптасады, немелер алынады, ол кісілерден, иә, жаңа қалай айтты ғой. Ол кісілердің ұсыныстары қаралады деген сияқты. Ал жаңа сияқты Қанипа апамыздың жаңа атаулары, тәуелсіздік атаулары беріліп жатыр ғой барлығына. Сол кезде осы халықтың пікірі осы жерде де ескеріле ма? Осы жағы жалпы қалай болады? Енді көшелерді қайта атау бойынша айтау кезінде қала тұрғындарының пікірлері міндетті түрде ескеріледі. Жаңа айттым ғой, мен бірінші ұсыныс түседі ғой. Ұсыныс түскеннен кейін жұмыс тобында ол қаралады. Жұмыс тобында қаралып болғаннан кейін қалалық әкімдік, қалалық маслихатпен бірге сол жаңағы шағын аудандағы көше тұрғындарымен кездесу өткізеді. Олармен кездесу өткізіп, олардың пікірлерін тыңдайды. Міне осындай жұмыс атқарылғалы жатыр, осындай көше өзгертілгелі жатыр деп. Содан кейін олардың халықтың пікірін тыңдап болғаннан кейін жаңағы қалалық маслихат көпшілік тыңдау өткізеді. Ол тыңдау ашық дауыс беріп, ашық түрде өткізіледі. Жаңа тұрақты комиссия кезінде. Ол тұрақты комиссиясында сол көшенің тұрғындары барлығы келіп қатыса алады да өзінің пікірлерін. Ну, смотрите, вообще сами люди, да, вот если вы говорите, учитывается их мнение, но учитывается ли настолько, что вот они, может быть, хотят сохранить, да, исторические названия. Там бывает же, ну, хотят сохранить, к примеру, там улицу, не знаю, того же проспекта Тупиковую. Да, ну, может, даже не тупиковую, но даже тот же, может быть, проспект Ленина. Там в свое время, потому что проспект Ленина там было по всему Казахстану, там вообще по всему Советскому Союзу, да. И вообще бывают такие случаи, когда прямо есть сопротивление, где люди пишут, что мы хотим сохранить, чтобы это название оставалось. Ну, не знаю, там были какие-то такие случаи? Но вообще спорные вопросы всегда есть. Ну, Нужно сказать, что процесс, горячие обсуждения проходят и на уровне рабочей группы, и затем на общественных слушаниях. Есть такие моменты, конечно, когда решение принимается в пользу большинства. Но, как правило, вот на уровне уже общественных слушаний это достаточно обсужденные вопросы, обоснованные. И вот какие-то моменты, они основные проходят. Ну, были такие случаи, когда все-таки сохранились, вот что, скажем, условно, жители отстояли свое желание там. Нет, вот таких моментов. Все-таки идет на уровне обсуждения рабочей группы, как правило, эти как бы они осознают, спорные, они снимаются сразу. История имеет право, ну, жить, но все-таки изменения необходимо вносить, что современные какие-то названия, ну и с учетом, наверное, нашей как бы образа жизни, потому что, ну, например, мне кажется, исторических сейчас, реалий, да, тоже был бы проспект важно. Ленина, это как бы не совсем бы сейчас было бы для нашего города и вообще для нашей страны, да? И это все-таки к этому идут. Но если вы заметили, у нас несколько улиц, имена, которые были присвоены исторических личностей, они поменяли свои наименования. К примеру, Орджоникидзе, ну, так скажем, советский партийный деятель, большевик. Да. Все-таки большинством голосов было принято решение дать улице название Халык Кахарманы, первого министра Республики Казахстан Нурмагомбетова. Также, допустим, улица Дзержинского. Она стала носить имя Амрека Шаубаева. И другие. Осы жерде Алмас мырза жалғастыра кетейік. Ирина Федоровнаның соңғы жылдары жалпы соңғы жылдары көше атауларына қандай өзгерістер болды
жалпылама енді қала және мәдениет бөлімінде болғанда осы жаққа кішкене бас бұрсақ иә жақсы. қандай өзгерістер Енді жаңа айтып кеттік қой, Ирина Федоровна да айтты бұл сұрақты. Жалпы енді алысқа бармай қойып, жүйелі түрде жұмыс жүргізіліп тұрғандықтан былтырғы 2023 жылы бізде енді қаламыз дамып келеді, көркейіп келеді, өсіп келеді, халқы да өсіп келеді, шағын аудандар пайда болып жатыр иә. Сол жаңадан құрылған шағын аудандардың 25 көшесі атауға иеленді. Одан бөлек 43 көше қазір жұмыс тобында қаралды. Оның ішінде 20 көшесі жаңадан атау иеленсе, 23 көшесі жаңадан атау иеленсе, 20-сы идеологиялық тұрғыдан ескірген көшелер қайта аталынды. Оның құжаттарының барлығы дайын болды. Облыстық ономастикалық комиссиясында бағана айтқандай уақытша ономастикалық жұмыстар тоқталып тұрғаннан кейін, ол қазір мораторий жарияланып тұр. Мораторий ашылғаннан кейін бұл жұмыс ары қарай республикалық ономастикалық комиссияда жалғасын табатын болады, бекітілетін болады деген үміттеміз. Мораторийдің жаңа аяқталу уақыттары белгілі ғой, иә? Белгілі деңгейде. Енді ол мораторий былтыр 23 тамызда 2023 жылдың 23 тамызында жарияланған болатын. Жақын арада алынады деген үміт бар. Хорошо. Вот теперь, исходя из этого ответа, все-таки чуть-чуть поделитесь секретами для нас. Уже есть какой-то список определенных улиц, которые ожидают переименования, изменений? Может, поделитесь для всех по секрету? Нет, здесь не секрет. В 2023 году рассматривались предложения. Они направлены в областную ономастическую комиссию. И мы ожидаем после того, как будет снят мораторий, эти наименования переименования. А мораторий когда будет снят? Ну, здесь мы не можем сказать, это решение министерства. Нету, да, такого? Ну, вообще предполагается все-таки, потому что переименования же должны происходить, изменения сколько в городе. Пока мы работаем вы можете все-таки, Ирина Федоровна, немножечко анализа. сказать, вот какие улицы планируется переименовать? Интересно так. Борис Александров, это... Присвоить улице, которая проходит рядом с Дворцом спорта, имени Бориса Александрова, имя Бориса Александрова. Кроме того, у нас есть улица Стахановская. Да, кстати, очень внесено предложение наименовать ее улица Ушкемпирова. Ушкемпиров? О, ничего себе. То есть решение принимается с учетом исторической значимости, с учетом наших известных заслуженных деятелей, как культуры, так и спорта. Керемет, иә? Бізде жаңалықтар қала өсуде жаңалықтар көп бұл салада екен. Енді осы арада тағы да қызық сұрақ бар. Жалпы Алмас мырзаға қайтадан ораламыз деп па? Осы жаңа тарихи жаңағы айтып жатырмыз ғой, көше атаулары осы тұрғындар үшін жаңағы атаулар қандай негізі маңызы бар жалпы? Тұрғындар үшін әрине ол маңызы бар көше атауларын атау берген кезде. Ол ең бірінші мен ойлаймын, мына өскелең ұрпақ жастарға маңызы бар деп ойлаймын. Мына қазір беріліп отырған Шәкәрім даңғылы бар, Абай даңғылы, Тәуелсіз деген есіме түсіп отырғандар. Олардың барлық тарихи маңызы бар. Одан бөлек бізде ұлы тұлғаларға саябақтар берілді, мысалы аттар. Қасым Қайсенов саябағы, Жамбыл Жабаев саябағы. Олардың барлығы біздің қазақтың тарихындағы үлкен ұлы тұлғалар. Оның бәрін білу керек өскелең ұрпақ. Сол білу үшін біз қазір әр ескерткіштің жанына QR кодтар қойдық. QR кодтар қойдық. Ол жерге әр адам өзі барып, ұялы телефонымен жаңағы QR кодқа енгізіп, белгілі өзінің керекті ақпаратын ала алады. Мысалы Жамбыл Жабаев кім туралы деген сияқты. Біз сол жұмысты қазір мына ЖКХ бөлімімен, сәулет бөлімімен бірлесе отырып, жоспарымызда мынандай жеңі бар да, қазір көше беріледі ғой. Көше берілгеннен кейін жаңағы аншлагта өзінің QR кодтары бар. Сол QR кодқа мысалы мына көшенің ұзындығы қанша, ол кімге берілген, қандай қысқаша өмір баяны, қысқаша мағлұматты сол QR кодқа енгізу туралы жоспарлап отырмыз. Да, нужно сказать, что, к сожалению, не все жители города знают, почему именно так эта улица названа. И действительно, вот QR-коды, они большую поддержку оказывают. Особенно молодежи это удобно. Нужно сказать, что у каждой улицы есть своя тоже история.
Если рассматривать вот несколько примеров таких интересных в течение времени, улица Базарная, она в свое время получила название Театральная. И потом была уже переименована в честь героя Советского Союза Тулигена Тохтарова. К примеру, улица Садовая. Она получила имя Пермитина. Это известный писатель, наш земляк, редактор журнала «Охотник Алтая», который жил-творил в начале прошлого века. Затем Луговая улица. Она получила имя Даулета Серикбаева. Это первый ректор института строительно-дорожного, тоже его память увековечена. Да, я помню, как раз Луговая была, когда мы только вот в университет поступали. Потом она стала Серикбаева. Или, допустим, Кирпичный переулок. Это особо значения символического не имеет. Кирпичный переулок. Но улица продолжила свое, территориально она стала больше и получила название Героя Советского Союза Мызы. Угу. Но я знаю, что есть улица Медвежья была. Да, это был самый край, это сейчас это Бурова же, да, это же был край города, когда еще только город становился. И там действительно, говорят, медведи пешком ходили, и поэтому в честь них. Да, сейчас это улица. Сейчас это улица Бурова. Это Бурова? Это Бурова, да, но здесь тоже человек, который внес, это геолог, он внес большой вклад в изучение недр и запасов Рудного Алтая. То есть я не думаю, что эту улицу переименуют. Да. Кстати, относительно того сохранения названий, да, допустим, у нас поднимался вопрос переименовать улицу 30-й гвардейской дивизии. Но здесь после анализа включились историки и напомнили, что в свое время это была 238-я стрелковая дивизия, которая формировалась здесь, и туда вошли жители всех ближайших районов, в том числе Семипалатинской области. И здесь большой путь такой в Великой Отечественной войне этой дивизии. В 1942-м она переименована в 30-ю гвардейскую. И бойцы защищали Подмосковье, и затем с честью выполняли воинский долг, освобождали землю от захватчиков. Поэтому принято решение оставить это название 30-й гвардейской. Тем более, что это название было наименовано по предложению именно тех, кто воевал. И наши земляки, которые и в городе проживали, и в близлежащих районах эту тему поднимали. Бағана сіздің сұрағыңызға жауап, бәрібір көшелер атауын сақтап қалды ма деген сұрағыңызға жауап бар екен, бізде сақтап қалған тарихи жаңағы. А еще вот помните, была улица Мечетная, да, по-моему, называлась, когда вот сама вот этот наш, как его, ой, забыла, возле это Мечетная, это Лихарева. Вот сейчас это Лихарева. Раньше это была мечеть, потому что вот сейчас там церковь уже стоит. Раньше якобы была мечеть большая, но ее тоже разобрали, разнесли. Но вот эта улица, она всегда была такая связана с духовностью, что там именно действительно духовный центр. И я не знаю, насколько возможно вообще эту улицу, может быть, все-таки как-то духовным центром озвучить там, или может переименование, это вообще возможно? Нужно сказать, что Лихарев это тоже историческая личность. И я думаю, что это обоснованно улица, поскольку это человек, который в свое время когда-то дал начало современному городу. И та же история, допустим, с улицей Соборной. Соборная улица, это, может быть, немногие знают, на территории парка Касыма-Касенова когда-то был собор. То есть церковь. Она была большевиками разрушена до основания. И затем улица Соборная, она получила имя Урицкого, но пересмотрели, потому что сам Урицкий, это человек, который прожил очень короткую жизнь, возглавлял Петроградский ЧК, был расстрелян. То есть он никакого отношения, допустим, к городу Усть-Каменогорску не имел. И поэтому у этой улице дано имя Касыма Касенова, Халық Кахарманы, легендарного партизана, ветерана Великой Отечественной войны. Хорошо, вообще название, вот еще вы же говорили, что памятники тоже, да, относятся к ономастике, работе рабочей группы по ономастике. Вот про памятник или монумент, наверное, правильно сказать, это Якову Ушанову. Вот он как бы резонанс у нас проходит, и поднимается вопрос о том, чтобы ему тоже присвоить, например, какую-то улицу. Вообще у нас, она же, убрали же эту улицу, Ушанова же сейчас нет?
Да, сейчас улица Ушанова, она носит имя Казахстан. Казахстан. Это одна из центральных улиц города Усть-Каменогорска. А вот сама вот эта, где площадь Ушанова находится. Площадь Ушанова, она остается. Мгм. Поднимался вопрос о переносе Да. памятника. Сейчас, Сейчас, чтобы ее да. тоже как историческую ценность, например, возле у нас же есть аллея целая вот этих исторических памятников. Это решение все-таки отменилось? Улица Она- Ушанова у нас остается, и пока решение не рассматривается о переименовании или переносе. Хорошо. Енді осы жерде қайтадан жаңа сіздердің сұрақтарыңыз ары қарай жалғасы болсын. Алмас мырза, сізге келейік. Енді осы тағы жақын уақытта қандай көшелер атауларды өзгерту жоспарланып жатыр, қарастырып жатыр. Бұл мәселелер жаңа сияқты жаңа Ушанов жауып қойдық, жарайды отыра тұрсын. Енді басқа соған қатысты қандай жоспарлар жасалып жатыр? Енді мен жалпылама айтайын. Енді әр көшеге тоқталмай. Енді Өскемен қаласының ономастикалық комиссиясындағы жұмыс тобының өзінің кезең-кезеңмен жоспарлап қойған несі бар. Жол картасы бар. Сол жол картасындағы осы 5 жылдыққа жасалған жоспарымыз бар. Ол жоспардың ішінде 30 идеологиялық ескірген көше атауларын өзгерту, қайта атау, және де 82 бағана айттым ғой мен, мәні мағынасы жоқ көшелер бар. Сол 82 көшені жаңадан атау беру жоспары бар осы 5 жылдықта. 5 жылдықта ғой. Осыған дейін қаншама жаңағы айтып отырсыз ғой, тағы да бір цифрды қайталай кетші. Қаншама көшелерге осы 2018-ден бастап жаңа айтылды, тағы да қанша көшелерге атау берілді? Ирина Федоровна тағы бір. Жоспарыңызда жаңа 30 шақты бар екен. Енді осыған дейінгі. Енді мен жалпылама айтатын болсам, 2007-ден бастап осы ономастика жұмысы жүріп жатыр ғой ақырындап. Арасында мораторий жарияланады, одан кейін ары қарай жұмыс жанданады дегендей. Жалпы 70-тен аса идеологиялық тұрғыдан ескірген көше атаулары өзгертілді. Енді соған келетін болсақ. Ну вот смотрите, вопрос все-таки. Даже у нас сейчас подкаст, он идет на русском, казахском языке. Есть ли моменты, когда люди обращаются и просят, чтобы именно эта улица называлась на русском, чтобы не было вот казахского названия? И вообще, когда в комиссии рассматриваются эти тоже варианты, и насколько вот это распределение идет на казахском, на русском языке, а может быть, я не знаю, может быть, у нас же вообще много же национальностей проживает, от них вообще какие-то предложения поступают? Да, нужно сказать, что поступает обращений очень много. Мы их не делим на русском, на казахском, рассматриваем. Но при принятии решения, конечно, мы обоснованно исходим из баланса. Потому что вот если на текущее состояние смотреть, у нас согласно адресного регистра в городе Усть-Каменогорске 740 улиц. Из них только 174 носят казахские названия. 174. Ну, это совсем И не... 566, да. Это все русские названия, русские названия, да? Да. Ну и здесь, конечно, очень много у нас улиц, которые носят имена. Имена известных личностей, героев. Здесь тоже при принятии решения учитывается баланс. Учитывается баланс. Но все-таки я понимаю, что, наверное, если баланс, то больше все-таки будет идти к тому, чтобы на казахском языке будет. Это как бы даже, наверное, и не обсуждать, чтобы появился баланс. Да, да. Это вопрос современных реалий, исторической значимости. Нет, а мне вот все-таки интересно, у нас же вот много конфессий, да, проживает. У них есть какие-то просьбы, там, например, улица Гёте, там, улица Людовика, да, вот как мы сейчас тоже обсуждали. Ну я думаю, что здесь не связаны вопросы конфессии, вот, например, и имен. Я к тому, что вот, может быть, наша, например, немецкая диаспора хотели бы там своего героя, ну, который, может быть, внес там какой-то вклад в взаимоотношениях там, с Казахстаном. Ну, здесь, конечно, бывают такие какие-то ономастическая комиссия будет рассматривать такие вопросы. И, как мы уже подчеркивали, решение будет принято с учетом утвержденного на уровне республика списка исторических лиц. Если там есть это имя, присвоение будет осуществлено. Если нет, мы внесем предложение о том, чтобы включить, но мы должны четко обосновать, какую роль сыграл этот человек в развитии нашего города, в развитии нашего региона. Других национальностей, вот как вы сказали, именно у нас 33 улицы есть. Да? Есть, да? Какие? Да. Я что-то не обращал. 33 улицы. Какие у нас есть? Я это, в самом деле, кажется, не делал. Джека Лондона. Да, он писатель, у него очень интересный. Так, что у нас еще есть? Интересно.
Так сразу сложно. Да, оказывается, да, на самом деле, Сразу. вот вроде бы знаешь, да, а в какой-то и в какой-то момент такая пауза, да, и что, Да, оказывается, да, да. действительно, ну есть, да, у нас получается. Да. жалпы бар иә сондай демейді енді жалпы біраз жаңағы ақпараттардың Мгм. жалпылама бір қорытындылап алмас мырза сізге қайтадан айланып келемін жалпы осы өскемен қаласы бойынша қанша көше бар жалпылама енді нақтылайық та Да, цифрларды уже нақтылайық, подытожим, кішкене наше, да. нақтылайық жалпы қанша көше бар оның ішінде қаншамасы мемлекет тілде қаншасы жаңағы орыс тілінде екенін біраз ақпарат беріңізші жаңа Ирина Федоровна қысқаша айтып Иә, кетті ғой. Енді мен былай- Сіздер толық айтыңызшы. Иә, Толық, жалпы да, ашып, бәрін ашып, де, Өскемен қаласында Мгм. сәулет бөлімінде мекенжай тіркелімі ақпараттық жүйесі бар. Сол мекенжай тіркелімінде жалпы 700 қала бойынша 740 құрамдас бөлік бар. Оның ішінде 606 көше, 9 даңғыл, 122 тұйық көше және 3 қиылыс бар. Енді оның ішінде жаңа Ирина Федоровна айтты, 174-і қазақ тілінде болса, 566-сы орыс тілінде. айырмашылық. Наверное, не очень правильно будет говорить. Переименовывать русские названия на казахские. Здесь наоборот нужно говорить о том, что переименования идут устаревших улиц и улиц, которые не имеют конкретного значения. Ну, допустим, тупиковая, первая паровозная, вторая паровозная. Вот таким образом, в общем процессе работы ономастической, Не, ну, видите, мы будем- я понимаю, но они все-таки Это по-русски же процент. называются. И поэтому, если говорить просто простым таким плоским языком, это идет переименование с русского на казахский, условно, да? Потому что, ну да, первая паровозная, она же не называется казахша там, бірінші паровозных там дангалы или вот так. Так же Да, она называется это первая общий паровозная. вопрос. И поэтому здесь, как ни крути, это разговор и идет о том, что мы переименовываем как бы с русского на казахский, ну, чтобы какая-то там, даже если бы это будет, ну, хотя бы тогда давайте говорить правильно, мы берем старое, как вы говорите, старое русское название, переводим на, например, современное русское название, пусть хотя бы там она бы называлась там, может быть, это ну, улица, допустим, по улицам Цветочная, Васильковая, вопроса не стоит. да, это же, Ну, конечно, когда есть улицы, которые просто наименованы номерами, первая, вторая, третья, знаете, ее переименовывают. Есть красивые названия да, казахские. но я это, Медеу, Мгм. Жастар, Жидибай, почему нет? есть такие, да, улицы? Аргымак, М. Бурабай. Ондай Ух әдемі ты. атаулар келіп Да. пайда болып Я жатыр. знаю еще в этом Ахмирова есть как бы такой поселочек, как дачный, и там улицы назвали типа Марко Коль, Зайсан, что ли, что-то такое. Я тогда к ним заезжала, мы Да, искали. это тоже вот мнение жителей. Ну а там, Оно не оказывается, закреплено, но тем не менее. это- Даже остановки да, называются. на остановке, и потому Марко что, Коль. да, они, оказывается, там Куршун. живут в своем сообществе, и это как бы свою родину, и это кого очень интересно. Это тоже Но я, знаете, еще один момент, вообще, у меня одна из первых таких профессий была, это я работал в паспортной службе, когда еще в свое время, и там все уже мы вручную же заполняли. Я помню, что у нас, ну, бланки же когда дают, а там маленькие же эти, и нужно, например, там Усть-Каменогорский, там надо еще влезть, а у меня же большой размашистый почерк. Или потом название, вот типа там какое-нибудь интернациональное, она там не влазит, и ты думаешь, как бы сократить. И я каждый раз помню, молилась так, боже, там, создай какие-то короткие названия, там, например, цветочек, ромашка, ну, чтобы мне быстрее писать их, чтобы... Да, и это вот прям была моя такая боль. Потому что вот эти все, особенно когда с какими-то названиями бывали, вот одно, потом тире еще, оно вообще не влазит в этот. И, господи, и потом этих ругала, которые печатали эти бумаги, ну, бланки. Говорю, ну вы не могли бы, говорю, сделать с расчетом это? Сейчас, когда мы там напечатали, все можно, шрифт уменьшить. А вот я вот помню, это для меня тут раньше это прям была такая проблема большая, серьезная. шын жаңағы айтқан атаулардың ішінде әдемі қазақша атаулар да боялып жатыр жаңадан қаламызда қалыптасып жатқан жаңағы мекен ой көшелер бар ғой мысалы жаңа айтпақшы қысқа атаулар саялы шұғыла деген атаулар Ну, я помню, даже текстильщиков, а когда Сатпаев сделал, такой, о, аллилуйя. Такая, ну что, она уже покороче, а то потом помню, текстильщиков, я же как на что же жила. Такая, и она не влазила, еще вот этот мягкий знак пропустишь, так, еще вот это щ, она же тоже такая достаточно и там красиво. Вот для меня это был такой прямо... Да.
сондықтан жаңағы біздегі айтып жатқан жалпы енді біраз жаңа қорытындылап келеміз ғой, сол кезде өте жүйелі түрде қазіргі 2007 жылдан бастап жаңа Алмас мырза айтпақшы, бізде 70-тен аса үлкен жұмыстар жаңағы көшеге қатысты, көше атауларына қатысты жүргізіп жатыр екен. Жаңа шын айтпақшы, бұл жүйелі түрде болғандықтан бұл белгі өзінің нақты және жоспары болғандықтан оның белгілі бір жаңағы халықпен қатар жүретінін көрдік та, біз жай ғана алдық, біз осыны істейміз деген сияқты мәселе. Былай қарасаң, сырттан қарасаң, жай ол атауда тұрған не бар деген сияқты мәселе, бірақ та оның артында қаншама адам еңбек етеді, қаншама сұрау бар, қаншама жауапкершілік бар деген нәрселерді қарап көруге болатын сияқты. Мен айтамын оқырмандарға, бүгін біраз болса да ақпарат алды, енді жаңа сияқты біраз санға кеп бәрі қадалып қалмайтын шығар, өйткені біздің жаңағы тәуелсіз ел болып келе жатқанымызда 30 жастағы баланың не жаңа еңсеріп орда бұзатын уақытта бізде жаңағы айтпақшы өзіміздің қазақи атауларымызды және шұғыла деген сияқты әдемі жазылады да, осымен ғысымен деген сияқты соған келіп жатырмыз деп өте қуаныштымын. Бұл бір уақытта тоқтап қалмайды, бұл жаңағы еліміздің дамуында еңбектеген бағалар бір ретте сүрінеді деген сияқты. Қаншама сүрінген жеріміз болса, бір-біріміздің бетімізге баспай, оны бір-бірімізді қолдап қайтадан көтеріп, бір-біріміздің шалыс басқан жерімізде емес, оның көмектесетін уақытымыз келді деп ойлаймын жаңа сияқты. Қараңыздаршы, сен мен емес, мен ол емес деп ешқайсысына қарап, анау бұрын осындай болды емес, қазіргі заманымызға сай, жастарымызға рух беретін жаңа тәуелсіздік, жастар деген атаулардың өзі қаншама, жаңа сияқты мен QR код деді, өте қатты қуанып отырмын қазіргі заманға сай. Өйткені жаңағы Ирина Федоровна айтып жатты, жаңа сияқты көбі түсінбейді, неге мына көше осылай берді деген сұрақ қай уақытта қызу талқыға түседі, қай уақытта жаңа сияқты бір-бірімен текетіреседі, ол адамға түсініксіз болған кезде алдыда мынаны алып қоя салды емес, оның артында қаншама жұмыс, бұл көшенің атауы берілген кезде жаңа сіздер берген QR код, ақпарат тақтада нақты ол кісінің өзінің еңбегі, сіңірген дәрежелері, бұл қаланың жаңа сияқты еліміздің дамуына қосқан үлесін көрген адам ешқашан қызыл кеңірдек болып бір-бірімен қырылмайды. Сондықтан әр жаңағы жоспар түрде, жүйелі түрде басқару органы болған кезде бұның ар жағы ешқайда текетіреске апармайды. Жаңа ойлаңыздаршы, біздің жаңа айтып жатқанда жаңағы әртүрлі басқа ұлттардың да көшелері, жаңағы сол кісілердің пікірлері ескеріледі екен. Бұл деген тәуелсіздік, зайырлықтың белгісі емес па? Қазір біз өзіміздікі ғана деп жырлай беретін болсақ, жаңа сияқты бізде неге осындай ғана деп кеңістік қайда барамыз? Ол дегеніміз мемлекетіміз дамуы өсуінде үлкен, менің ойымша, үрдіс, ал оның артында үлкен еңбек тұр. Оны жаңа сияқты бір-екі адамдардың жаңа сияқты әрқашан алыста емес қой, сондықтан ол кісілердің ондай сөздеріне емес, осы сияқты іске қарап біз жаңа сияқты осы сияқты. Лена, давай я орысша это переведу, да? Осындай подкасттың арқасында бұл кісілердің еңбектері бағалану керек. Я вот на самом деле очень благодарна за выводы, которые сделала Алия, потому что в самом деле шикарная речь, и действительно вот мы сейчас на этом подкасте попытались раскрыть работу государственной службы именно в сфере ономастики и как все-таки присвоение, наименование вот это все происходит. В самом деле очень большая работа проходит. Мы все всегда на плоском таком режиме смотрели, ой, они там переименовали, там быстренько какой-то отрицательный, негативный отзыв как бы писали. Но в самом деле работа очень большая. И главное, что мнение жителей учитывается. Это не производится самими государственными служащими. Это очень большая работа рабочей группы. И в рабочей группе состоит из людей, которые имеют определенные свои уже звания, достижения, люди, которые имеют учебную степень. И главное, что все рассмотрения происходят в процессе общего открытого обсуждения. И главное, то, что происходит исследование, аналитика. Все эти названия не просто как бы с улицы или с воздуха, или кто-то сказал, и так будет. Нет, что здесь очень плодотворная работа. И главное, что учитывается мнение всех. Здесь нет вообще никакого национального вопроса, и никто никого здесь против никого не ставит. И вот это мы сегодня то, что услышим, мы за это вам благодарны. И надеюсь, что в данном подкасте мы смогли донести вот этот данный посыл, и что люди после нашего подкаста смогут больше разбираться и больше изучать, и, может быть, тоже делать более такие классные тоже предложения. Наша комиссия тоже будет это все рассматривать. И главное, то, что мы идем в ногу со временем, есть сейчас возможность через QR-код тоже зайти, изучить
ну и быть там более таким углубленно осознанным. Но все-таки я хочу сейчас к нашим гостям перейти. Возможно, у вас тоже есть какой-то свой посыл, вот именно даже как государственные, да, служащие, но, может быть, еще и как жители. Вы же все-таки сами здесь же живете, и для вас, вы же тоже творите эту историю, да, и, возможно, от вашего иногда какого-то решения, может быть, что-то зависит. Но вот просто ваши какие-то пожелания нашим вот слушателям, тем, кто смотрит, и, может быть, есть еще какие-то рекомендации, может быть, и вообще, как бы подводя вот эти вот итоги нашей беседы. Пожалуйста, Ирина Федоровна, вам слово. Ну, хочется сказать, что действительно ономастическая работа многогранна. И думаю, что вместе с жителями мы ее будем продолжать очень грамотно, обоснованно и учитывая все моменты, сохраняя и историческую значимость названий, и в то же время привнося новое. И улицам давать названия известных наших земляков, увековечивая их имена, и в то же время давать названия нейтральных, красивых улиц новым микрорайонам. И в целом, чтобы административно-территориальное отделение города Усть-Каменогорска, оно было продуманным, обоснованным. И каждый, кто приезжает в наш город по названиям улиц, могли бы узнать и историю, и географические какие-то названия. Работу будем продолжать. Хорошо. Кому это? Алмаз Мурза, ваши выводы? Как вам наш подкаст? Что есть сказать? Өте керемет сұрақтар болды. Жақсы сұрақтар, маңызды сұрақтар болды. Қойғандарыңызға рахмет. Біраз тақырып ашылды деп ойлаймын. Енді ономастика саласы бағана айтқандай өте күрделі сала, күрделі бағыт. Оны енді сіз болып, біз болып, халық болып бірге ары қарай жұмысты жасаймыз. Өзіңіз айтпақшы, новый современный дедіңіз ғой, енді заман бір орында тұрған жоқ, дамып келеді, өсіп келеді. Сондықтан өскелең ұрпаққа дұрыс бағытта идеологиялық тұрғыдан ескірген көшелерді ауыстыру керек деп өз басым ойлаймын. Жаңа бағытта. Енді татулықта, бірлікте, береке бірлікте ары қарай жұмысымызды жүргіземіз деп үміттенемін. Жақсы, рахмет. Рахмет, үлкен. Бүгінгі енді құрметті көрермендер, бүгінгі осындай шағын болса да, бірақ та маңызды тақырыпты осы сияқты өкілдермен, сіздермен бірге біраз ақпарат бере алдық деп сенемін. Сондықтан өздеріңізге қажетті ақпарат ала алдық деп ойлаймын. Сондықтан бізбен бірге ортада болғандарыңызға көп-көп рахмет. Дорогие наши зрители, мы еще раз вас благодарим за то, что вы сегодня были с нами. Надеюсь, что мы смогли сегодня быть тоже не менее интересными, потому что тема ономастики – это история нашего города, история каждого жителя. И улица – это все-таки тоже про туризм. Это открытый такой маршрут, поэтому изучайте свою историю, любите свой город, присоединяйтесь к нашему подкасту, подключайтесь, подписывайтесь, ставьте лайки, пишите классные комментарии. Спасибо. Рахмет, Все, всем спасибо. Да, большое.